Қарағанда қаражатты қолма-қол ақшаға заңсыз ауыстыру менен алысқан қылмыстық топ әшкерленді. Алдын ала мәлімет бойынша қылмыскерлер 2 жыл ішінде мемлекетке 9,5 миллиард теңге шығын келтірген. Қаржы полиция қызметкерлері 2 күдіктіні есепшоттан 150 миллион теңге алып жатқан жерінде банкте ұстаған. Белгілі болғандай қылмыскерлер жалған кәсіпорындар арқылы бухгалтерлік құжаттар әзірлеп оңай олжаға кенеліп келген. Ал көрсеткен қызметтері үшін шығарып отыратын жалпы соманың 4% өздері алып отырыпты. Тергеу мәліметтеріне сүйенсек, жалған кәсіпкерлер 2 жыл ішінде 100 шақты мекемемен фирмаларға 30 миллиард теңге қаражатты қолма-қол ақшаға айналдырып берген. Қазіргі таңда қылмыстық топтың 3 мүшесі қамалып, тағы 2-уінен ешқайда кетпеу туралы қолхат алынды. Жалған кәсіпорындар құру фактісі бойынша үш қылмыстық іс қозғалды. Сот санкциясымен топтың үш мүшесі тұтқындалды. Қазіргі уақытта аталған қылмыстық топтың басқа мүшелерін анықтау бағытталған жедел іс-шаралар мен тергеу амалдары жүргізілуде.